Халық қатысатын бюджет жобасы үшін биыл қомақты қаржы бөлінген. Қалалықтар үшін 2 миллиард теңге қарастырылды. Ат айтып тұрғандай, бұл соманы халық жұмсайды. Қайда және қалай бөлуге де өздері ұсыныс береді. Бастысы көпшілікке қажет тиімді жоба болуы. Жергілікті билік 2 миллиард теңгені тиімді жұмсау үшін халықтың ең қажет деген ұсыныстарын іріктейді. Қазір Алматы ауданы бойынша 26, Астана ауданы бойынша 44 жоба қаралуда. Алғашқыда емес, қазір тұрғындардың халық қатысатын бюджетке қызығушылығы артқан. Өйткені бастаманың нәтижесі жақсы. Бағдарлама туралы әлеуметтік желіден оқыдым. Бірден қызығушылық танытып көршілеріме айттым. Бәріміз бір ауыздан ақылдаса келе үйге ең қажет деген жобаны әзірледік. Өтініш берген соң арнайы комиссия келді. Тұрғындардың бәрі дауыс беріп, өтінішіміз бірден қажет деп қабылданды. Нәтижесінде міне балаларымыз үшін жап-жасыл алаң орнады. Ол ересектер үшін де жайлы. Өте тиімді жоба. Осы үйде бала кезімнен тұрамын. Ата-анамның пәтері болды, кейін өзімде осы үйден пәтер алдым. Ауламыздың жыл өткен сайын жаңарып, жақсы кейіпке еніп келе жатқаны қатты қуантады. Ескі үй болған соң әрине күтім қажет. Көршілер болып сенбілік ұйымдастырамыз. Тазалық жұмысына ерекше мән береміз. Үлкенге де, кішіге де ыңғайлы болса дейміз. Бағдарлама үшін үлкен рахмет. 1968 жылдан бері осы үйдің тұрғынымын. Бұл аула мен үшін ыстық, сондықтан баспанамыздың қасбетін сақтап, ажарын кіргізу біздің міндетіміз. Бағдарлама туралы естігенде қатты қуандық. Бұған дейін ауламыз ескіріп тозып тұрған еді. Қазір жаңаланып қалды. Бұл тұрғындар үшін жақсы көңіл күй сыйлайды. Аула көлеміне қарай тұрғындардың қажет деген ұсыныстары қаралады. Ойын алаңы, футбол, баскетбол алаңдарын орнатуға болады. Өздері ең қажет деп тапқанды келісіп шешеді. Ересектер үшін арнайы демалыс алаңдарын жасауға мүмкіндік бар. Асфальт төсеп, аулаңызға көше шамын орнатуға да болады. 4 айдан кейін жаңа жобаларды қабылдау басталады. Сондықтан қапы қалмаңыз. Халық қатысатын бюджет жобасы бұл әлемдік практика деп айтуға болады. Бұл жобаның ең басты принципі ол жауапкершілік болу керек. Жауапкершілік әкімдік тарапынан да, жауапкершілік тұрғынның тарапынан да. Тұрғындар барлығы бірлесе отырып, ол ауланың тұрғыны болсын, бір көшенің тұрғыны болсын, олар бірлесе отырып өздері жоба жасайды. Осы жоба сапалы дайындалу керек. Онда сол жобаға қатысты ішіндегі инвентарь болсын, алатын басқа қондырғы болсын, солардың прескуранттары, стандарттары жазылу керек. Неғұрлым жоба сапалы жазылса, соғұрлым алдағы уақытта жоба іске асқан кезде ол сапалы көрінеді. Биыл бағдарлама аясында 70 тұрғын үйдің ұсыныстары ескеріліп, жоба аясында құрылыс жұмыстары қолға алынбақ. Нұрбол Жауынбаев, Райгүл Еншібай, Досжан Жасұлан, Ақтөбе телеарнасы.